Бюджеттің 50 миллион теңгесін жымқырды деп айыпталған Тараз қаласы әкімінің экс-орынбасары елге қайтарылды. Қайсар Сартай 1,5 жыл бұрын Грузияда ұсталған еді, алайда Қазақстанға енді ғана экстрадицияланды. Бұл видеоны бас прокуратура жария етті. Ортадағы азамат Тараз қаласы әкімінің бұрынғы орынбасары. Ол қала тұрғындарының арыз шағымын қабылдайтын ақылды қала порталына бөлінген 79 миллион теңгені жымқырды деген күдікке ілінген болатын. Қазір бұл сома 50 миллионға қысқарыпты. Басы дауға қалған экс-шенеунік 2020 жылы өз еркімен қызметінен кеткен, кейін оның елден қашқаны және оған халықаралық іздеу жарияланғаны айтылды. Бір жылдан кейін Грузияда қолға түскенімен бүгінге дейін хабар ошарсыз болған, ал бүгін оның Астанаға жеткізіліп, тергеу абақтысына қамалғаны белгілі болды. Күдіктінің тағы екі сыбайласы болған. Біреуі жоба әзірлеушісі, екіншісі медиа орталық директоры. Екеуі де 7 жылдан жаза арқалаған. Грузиялық әріптестермен арадағы тығыз қарым-қатынастың нәтижесінде бүгін бас прокуратура сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің қызметкерлері Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігінің көмегімен күдіктіні қылмыстық жауапқа тарту үшін Қазақстанға келді. Жоғарыда көрсетілген қылмыстарды жасаған үшін оған 12 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалуы мүмкін.